Әуелі мемлекеттік гимн шырқалып, көк байрағымыз көтерілді. Салтанатты шараға арнайы қатысқан облыс әкімі Серік Шапкенов жиналғандарды айтулы мерекемен құттықтап, көк тудың мәртебесін көтересін бұл бастаманың маңыздылығын атап айтты. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Республика күні бұл тәуелсіздігіміздің алғашқы жарияланған күні деп атап өткен болатын. Міне, біз үшін ата-бабамыздың аңсап өткен арманы тәуелсіздікті алу өте жақсы жаңалық болды. Өздеріңіз білесіздер, тәуелсіздік оңай жолмен келген жоқ. Көптеген ата-бабаларымыз қанын төгіп, жерді сақтайым, елді сақтаймыз деп, біздің алаштың батырлары да осы арманда өткен болатын. Бұл елім деген әр қазақты рухтандырып, жүрегін тулатар күн. Көк аспанның сеңгірінде желбіреген байрақ бабалар аманаты. Елдік пен еркіндіктің дәйегі, береке мен бірліктің дәлелі болған ұлттық мерекеге облыстық және қалалық мәслихат депутаттары да үн қосты. Көк тудың желбірегені бұл біздің елдігіміздің белгісі, біздің бірлігіміздің белгісі, біздің болашағымызға сілтейтін жол. Себебі туы болмаса, жері болмаса, атазаң болмаса, онда біз жер болмаса, онда біз мемлекет болып саналмаймыз. Осылардың бекітілген деген сөз бізге үлкен береке, үлкен жақсылық. Шара соңы мерекелік концертке ұласты, патриоттық әндер шырқалып, елдің рухы аспандады. Осылайша атыраулықтар ел көлеміндегі маңызы зор патриоттық іс-шараны жоғары деңгейде ұйымдастырды. Нұргүл Сағындыққызы, Тілек Абылғұмаров, жаңалық қызметі.